Қайырлы таң, құрметті көрермен. Қасиетті жұманың ақтаңында Жетісу арнасының тікелей эфирінде таң жарығы ақпаратты сазды бағдарламасы. Және оның жүргізушісі Аяулым Жүрсінқызы. Құрметті көрермен, бүгін сіздерге танымды дерек, қызықты ақпарат пен сүбелі сұхбат ұсынуға дайынбыз. Сондықтан арнадан ауыспаңыздар. Қараша 2011 жылы Алматыдағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейінде Абайдың қолжазбасы атты бірегей көрме ашылды. Оған Абай Құнанбайұлына байланысты сирек кездесетін экспонаттар мен деректер, түрлі мекемелерден анықталған хаттарының көшірмелері, Абай балаларының портреттері, оның шығармаларының әртүрлі кезеңдегі басылымдары, Әйелі Ділданың домбырасы қойылған. Сондай-ақ 2014 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде Қазақстан мәдениетіндегі ұлттық әшекей атты көрмесі де дәл осы датаға ұйымдастырылған екен. Күнделікті таңғы жаттығудың бұлшық ет пен сүйекке тигізер пайдасы мол. Әрине, сонымен қатар адам сүйегінің тығыз әрі мықты болып қалыптасуына ықпал етеді. Физикалық белсенділіктің артуы нәтижесінде ас қорыту жүйесі де жақсарады екен. Бір қатар зерттеулердің барысында аш қарынға жасаған жаттығулар адамға энергия беріп, төзімділігін арттыратыны анықталған. Сондай-ақ артық салмақтан арылу үшін де таңғы жаттығу жасау өте тиімді. Олай болса, құрметті көрермен, экранға жақынырақ жайғасыңыздар, таңғы жаттығу жасап бір сергіп алайық. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін сіздермен бірге мен Нұрсұлу және менің әріптестерім Аружан және Диана. Ендеше біз бүгінгі таңғы жаттығуларымызды бастаймыз. Қолымызды біріншіден белге қойып, басымызды алдыға, артқа және оңға, солға созамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу бізде басымызды оңға және солға 4 реттен айландырамыз. 1, 2, 3, 4. Енді солға. 1, 2, 3, 4. Қолымызды иығымызға қойып, алдыға 4 рет және артқа 4 рет айландырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қолымызды оңға және солға созамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі сұраққа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қолымызды алдыға қойып, алақанымызды созамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Астыға қарай. 1, 2, 3, 4. Келесі қол. 1, 2, 3, 4. Қолымызды белімізге қоямыз да, белімізді алдыға 4 рет және артқа 4 рет айландырамыз. 1, 2, 3, 4. Келесі жаққа. 1, 2, 3, 4. Қолымызды аяғымыздың жанына қойып, оңға солға созыламыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығымыз қолымызды біріктіріп, алдыға қарай созыламыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Бізде келесі жаттығу аяғымызды біріктіріп, тіземізді оңға және солға айландырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі сұраққа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Осымен таңғы жаттығуымыз аяқталды. Күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар. Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге тағы бір мәрте қайырлы таң тілейміз. Жетісу арнасының тікелей эфирінде таң жарығы ақпаратты сазды бағдарламасы. Дәл қазір мұқият болыңыздар, себебі күн сауалын жолдайтын уақыт келді.
Бүгінгі жұманың күн сауалы «Оян қазақ өлеңдер жинағы» қай жылы, қай қалада басылып шықты. Егер сұрақтың жауын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 47-57, қаламыздың коды 87-82. Құрметті көрермен, егер сіздерде байланысы мүмкін болмай жатқан жағдайда, экранның төменгі жағында көрсетілген 87-76-329-57-49 байланыс нөміріне WhatsApp желісі арқылы хат жолдасаңыздар болады. Осы орайда бізге күн сауалына жауап берем деп хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, сіз байланыстасыз. Саламатсыздар, таң жарық болсын, мына жұмаңыз қабыл болсын. Айтқаныңыз келсін, Ғали апай, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Денсаулығыңыз барлығы жақсы ма? Жақындап, тамаша болды. Керемет. Ауа райы қалай болып тұр Жыландыда? Жаңбыр жауды, қар жауды, қойды, ашылды. Керемет. Біраз ауа тазарып қалды дейсіз ғой. Иә, енді қараша бітіп қалды ғой. Дұрыс айтасыз. Мына сұраққа жауап көрейінші. Мархабат. Енді «Оян қазақ» мұржақ шығармасы 1910 жылы шыққан. Басылып шыққан енді Қазан қаласы дейді, қаласы сол жақтарды. Тамаша. Енді «Оян қазақ» өлеңдер жинағының авторы Міржақып Дулатов екенін барлығымыз білеміз. Ол кісінің қандай бір шығармалары есіңізде қалды? Мектеп кезінде мүмкін оқыған шығарсыздар? Алғашқы романдар «Бақыт шықмал» ғой. Сол Солтүстік Қазақстан қаласында, Петр қаласында мұғалім болып істегенде жалып шықты. «Бақыт шықмал», «Оян қазақ» солар. Дұрыс айтасыз. Тамаша. Ғали апай, хабарласқаныңызға рахмет. Жауабыңыз қабылданды. Арнадан ауыспаңыз. Ал құрметті көрермен, дәл қазір бізде таңғы ақпарат айдары. Сенат отырысында салық кодексін қолданысқа енгізу туралы заң жобасы бойынша бірінші оқылым болды. Сондай-ақ кейбір заңнамалық актілерге көлік және жер пайдалану мәселелеріне қатысты өзгерістер мен толықтырулар талқыланды. Заң жобаларының жай-жапсары жайында сенат қабырғасында жүрген жандар біліп кеше тілдесіп қайтқан еді. Жаңа нысандар Ескелді ауылында аудандағы Жетісу Қаратал, Ақын Сара ауылдарында орналасқан. Мекеме жалында ауыздықтауға арналған заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Онда арнайы даярлықтан өткен 9 маман тәулік бойы кезекшілік атқарады. Құрылған команда тек өртті сөндіріп қана қоймай, сонымен бірге аумақтағы өзге де төтенше жағдайларды жоюға қатысады. Қиын жағдайға тап болған тұрғындарға көмек көрсетеді. Жыл соңына дейін мұндай өрт сөндіру бекеттерінің тағы 14 ауылда ашу жоспарда бар. Бүгінгі таңда аумағында олардың 22-сі жұмыс істеп тұр. Алымды жоба, ауқымды жоспар. Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылында су жаңа тігін фабрикасы өз жұмысын бастады. Бүгінде жергілікті жүз азаматты тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Алда кәсіпорын жұмыс ауқымын көбейтіп, 300 адамға дейін жеткізбек. Алматыда Ұлы Жібек жолымен 2022 халықаралық кітап және полиграфия көрме жәрмеңкесі ашылды. 10 рет ұйымдастырылып отырған дәстүрлі көрменің алғашқы тұсаукесерін Атамұра баспасы өткізді. Қазақ полиграфиясының көшбасшысына айналған Атамұра бұл жолы Дәулеткерей Кәпұлының айналы соғымен жазушысы Қадірбек Сегізбайұлының тағдыр толқынын жұртқа таныстырды. Қарағандылық Даниял Мұсабаев Қазақстан тарихында тұңғыш рет батутты гимнастикадан әлем кубогын жеңіп алды. Жерлесіміз биылғы жылы өткен 4-1 турнирдің қорытындысы бойынша ең көп ұпай жинаған серпіле тор үстінде 7-8 метр биіктікке секіріп, шамамен 30 секунд ішінде 10 түрлі элемент жасаған. Қазір әлем елдері арасында батутты секіру спортынан Беларусь, Қытай және Жапония командалары көш бастап тұр. Ақыштағы сайту күніне орай Мейсис фигураларының шеруіне дайындалуда. Салтанат шара дәстүрі бойынша Манхэттенде өтуі тиіс. Алып шарлар көкке осымен 96 рет көтеріледі. Ал мультфильм кейіпкерлерінің фигураларын үрлеуге арнайы 100-ге жуық ерікті тартылып отыр. Шараның тамашалығы 3 миллионнан астам көрермен келеді деп жоспарланып отыр. Құрметті көрермен, бізге берілген ақпараттар легі осындай. Осы орайда бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң, сіз байланыстасыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, аяулым. Қалыңыз қалай аға? Жазирал Жеркенттен Бек Мұхаммед ағаларыңыз ғой. Тамаша. Естігеніңізге қуаныштымыз сізді. Қасиетті жұма
Берекелі, мерекелі болсын барлығымызға. Алаш жұрты аман болсын. Еліміздің еңсесі биік көтерілсін дейміз енді. Президент сайладық қой енді. Сенім артамыз. Мынау Міржақып Дулатов деген енді ол білмейтін халық жоқ қой. Бұл Міржақып Дулатов жаңа 1885 жылғы 25-ші қараша бүгін туған күні ғой. Торғай облысы, Торғай уезіне қарасты Сарықопа болысында Жангелдин ауданының Қызбел деген совхозында туған ғой. Керемет. Жаңағы сіздердің қойған сұрақтарыңыз бойынша бұл Ғали апайыңыз айтты енді ол Қазан қаласында деп, бұл негізінде Уфа қаласында Башқұртстанның Шарқ деген баспасынан Оян қазақтағы деген атпен 1909 жылы басылып шығарған жаңағы. Дұрыс айтасыз. Иә, Міржақып Дулатов енді алғашқы қазақ газетінде жаңағы Ахмет Байтұрсынұлы ұлт көсемімен бірге шығарысқан азамат қой бұл. Дұрыс айтасыз. Керемет енді аға, жалпы Оян қазақты оқымаған, жаттамаған жан жоқ шығар. Осы бір мүмкін бір екі шумақ есіңізде қалған шығар. Мүмкін үзінді оқып бересіз бізге? Мен енді үзінді оқығанда мынау жаңағы жас қазақтар қайдасың деген өлеңі бар еді бір. Керемет. Ойымда қалғаны бар еді бір. Жатпалық, жастар жатпалық, жасқанба жолың ашылсын, бақшасында халықтың бұлбұл боп тілің сайрасын, садақа басың жан пида, ең жаманы айдалсын, әр қамалға бір зауал болып заман айналсын. Кешегі дұшпан қақарлы, ертең қор боп жай қалсын, ұранымды шығармай жас қазақтар қайдасың дейді. Міне Оян қазақ деп ол 19-шы ғасырдың басында айтып еді. Енді біздің қазаққа әлі күні сол не өзекті болып келе жатыр ғой. Дұрыс айтасыз аға. Ояту әлі керек сияқты мықты мемлекет болу үшін. Дұрыс айтасыз. Өте сіздің сөздеріңізге қосыламыз. Енді расымен де Міржақып Дулатұлының кез келген шығармасын қарасақ, жалпы қазақ халқына, жастарға деген бір алға қарай ұмтылуға керемет бір шабыт берген. Сондықтан хабарласқаныңызға рахмет. Жауабыңыз қабылданды. Эфир соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге тағы бір мәрте қайырлы таң тілейміз. Осы орайда біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Таныса отырыңыздар. Шайхметова Құралай Аюбайқызы, Қанабек Байсейітов атындағы колледждің ұстазы өзінің шәкіртімен Алғысбек Дәуенмен келіп отыр екен. Қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Қайырлы таң. Жақсы. Жақсы. Тамаша. Енді сіздерге шақыру себебіміз басты жақында ғана шәкіртіңіз Алғысбек сонау Батыс өңіріне барып бір байқаудан жүлделі орындалып қайтқан екен. Қандай байқау айта кетсек? Бұл енді жаңағы қайқылардан қалған саз деген 4-ші республикалық байқау. Соған енді біз жаңағы Алғысбектің өзінде керемет дайындығымен бардық енді. Қалай болар екен дегенде қобалжу болды. Өйткені біздің Жетісу арқа мектебінен ол жаңағы Батыс өңірі мектебі тіпті бөлек. Біз дәстүрленде мектептер бөлінеді ғой. Батыс Қазақстан жаңағы Сыр өңірі болса Жетісу арқа Тарбағатай. Сол сияқты бұл енді мектептердің ішінде де оңай емес. Және әндер де аз емес орындалатын. Берілген уақытта керемет көп болған жоқ. Бірақ енді бұл жаңағы өзім шәкіртімнің Алғысбектің өзінің жаңағы дайындалу барысындағы өзінің таза еңбегі. Өйткені ол бәрібір шәкіртке байланысты. Сондықтан осындай қуанышпен оралдық. Өзімізде күтпедік. Расымен де өте қуандық. Жаңағы сахнаның төрінде, сонау Маңғыстау жерінде, бас бәйге Жетісу облысы, Талдықорған қаласы, Қанабек Байсейітов атындағы саз колледж дегенде, расымен де төбеміз тура көкке бір ел жетпей қалды. Өте қуандық. Солай жаңа қанжығамыз майланып, бабымыз бен бағымыз бір қатар келген байқау болды. Сөйтіп қуанып қайттық. Керемет. Шын сіздер үшін қуаныштымыз, тағы бір мәрте құтты болсын дейміз. Енді бұл байқаудың нәтижесі сіздің Алғысбегіңіздің сізге айтқан алғыс деп білейік. Тамаша. Енді Алғысбектің өзінен сұрайық, не дегенмен бәйгеге шыққан осы кісі. Алғысбек, қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Керемет. Енді байқаудан кейінгі әсер қалай? Байқаудан кейінгі әсерден көрі, байқауға дейінгі әсер мен үшін өзгешерек болды. Керемет.
себебі ол жерде маған беймәлім мектеп, беймәлім әндер, тіптен олардың домбыраға қысының өзі маған беймәлім болды. Сондықтан маған конкурстан кейінгі әсер емес, конкурсқа дегенгісі өте қызықтырақ болды. Боларынан болатын қызық деп біраз қобалжын дейсіз ғой. Енді жаңа айтып жатсыз, мектебі де бөлек, домбырасы да бөлек деп. Өзіңіз қара домбыраңызды сонау Жетісудан арқалап бардыңыз. Қандай шығармаларды орындадыңыз? Бұл жерде енді жеті қайқының шығармаларының бәрін қамтуға тырыстық. Бізге берілген 15 күн ішінде олардың 12 шығармасын дайындап үлгердік. 12 шығарма. Иә. Бір барғанда 12 шығарманы орындадыңыздар. Енді шын бір айда 4 шығармадан, 2 айда 8 шығарма орындадық. Оның сыртында тағы да конвертке салынған шығармалар болды. Ең соңғы айда кез келген жеребе тарту дейді, яғни қолыңызға қай жаңағы шығады, аты, әннің аты, соны орындап беруіңіз керек. Яғни түсінгенімізше байқау 3 кезеңнен тұрады. Жоқ, 2 кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде 4 ән болса, өз мектебінен бір ән, үшеуі сол батыс өңірінің әні, жаңағы жеті қайқының әндері. Ал екінші кезеңде ол 3 ән орындалады, сол қайқылардың әні. Одан кейін 4-ші әнді жеребе арқылы алады. Тамаша. Енді сіздерді әбден қинаған секілді. Сондықтан енді Алғысбек, жаңа айтып жатсыз, мектебіміз бөлек деп, өзіңізге бір қарсылас ретінде бір қай өңірдің азаматының еңбегін, өнерін жоғары бағаладыңыз? Негізі басқа облыстардың атынан барғанымен, ол жақтағы менен басқа 18 конкурсанттардың барлығы сол батыстың өзінің балалары болды. Сол батыстың суын ішкен, батыстың бүткіл жырының қырмен сырын әптен білетін балалар болды, кішкентайынан құлағына құйып өскен. Ал енді 15 күн ішінде солардың әнін дайындап барып, олармен қарсылас болу маған бір шынында қиынырақ нәрсе болды. Дұрыс айтасыз, енді барлығымыз білеміз, әсіресе Қазақстанның батыс бөлігі салтқа жақын, осы өнерге, дәстүрлі әнге жақын жандар. Сондықтан сіз өте мықтысыз, сол кісілерге дәлелдеп, жалпы оңтүстікте де, Жетісу облысында да біз сияқты жандар бар екен. Тамаша, енді Құралай ханым, сіздің шәкіртіңіз байқау туралы қайдан естідіңіздер? Қанша уақыт дайындалдыңыздар? Байқау туралы енді мен ұсындым. Осылай Маңғыстауда осындай байқау өтеді деп, тәуекел деп барып көрейік деп, жақсы барамыз деді. Бірақ та енді уақыт өте келе оған дейін деп жаңағы сабақ бар, Алғысбек қалай үлгереміз ба, қалай десек, жоқ апай барам деп кәдімгідей өзінің нақты жауабын айтып, сосын дайындыққа көштік. Өзі жаңағы әндерін шығарып алып келеді, оны аламыз да аудиозаписпен тыңдаймыз, салыстырамыз. Сол жақтағы жаңа құрбым бар, ол да колледжде сабақ береді дәстүрлінен. Өйткені байқауға барғаннан кейін әрине үлкен дайындық керек, және бір тұшым нәрсе апаруымыз керек. Сондықтан да ол жаққа да салған әнімізді, видеомызды көрсетіп отырып, сондай әжептеуір еңбек жасадық. Шын өте қатты еңбек деген екенсіздер. Енді дәлелін қазір алып отырсыздар. Меніңше байқауды жеңді дегенде біраз шаршағандарыңызды ұмытып, бірден қуанған шығарсыздар. Әрине қуандық. Сосын ертеңіне жаңағы билетіміз дайын тұрған, өзіміздің елімізге қайтуға. Бірақ та енді ол не ғой, жаңағы Айгүл апайымыз Қосанова, ол кісінің жеке шығармашылық концерті болды. Сосын мына концертте Алғысбек міндетті түрде ән айтса деп, өйткені үлкен байқау, сол байқаудың жеңімпазы менің концертімде шығу керек деп өзі алдын ала жоспарлаған екен. Сол енді бізге бұйырды. Ол деген өте үлкен абырой әнші үшін. Бір сахнада жаңағы Айгүл апай Қосановамыз бар, Сәуле Жәмпейсова апайымыз бар, солармен қатар жаңағы Алғысбегім шығып атқанда әдемі марқайып қалдық, кәдімгідей жақсы. Алғысбек, енді бір арқамызды мақтаныш сермеп, байқаудан кейін концертке шығып біраз қуанған шығарсыз. Иә, одан кейінгі қуаныштан бөлек болды, себебі ішінде үлкен-үлкен батыстың өнер саңлақтарымен бірге бір сахнада өнер көрсету деген ол анау мынау әншіге бұйыра бермейтін бақ деп ойлаймын. Енді сіздің өміріңізге тағы бір плюс жетістік болды бұл. Кейін балаларыңызға айтып жүресіз, өз өнеріңізде мақтанып жүресіз. Бұл енді байқауда әрине көп нәрсе әділғазылар алқасының көзқарасы ғой. Әділғазылар өте жаңағы дәстүрлі ән өнерінде өзінің ойып алған орындары бар әншілер болды.
жана төрағасы Сәуле Жанписова апайымыз болды. Айгүл Қосанова, Ақмарал Ерімбетова, Елдос Емілев, сосын Қайрат Кәкимов, тағы да Бауыржан деген ағамыз болды. Ол кісілердің жаңағы ризашылығы өзге мектепті осылай меңгерулерін дейді. Аз уақыттың ішінде деп. Әйтпесе расымен жаңа консерватория қабырғасында оқып жүрген студенттер келді. Өте жақсы. Өте жақсы. Ол енді жаңағы Алықсбек айтпақшы, сол батыс өңірінің суын ішіп, топырағын басып, сөйтіп өздерінің қандарының бойында бар ол ән. Сіңген ән. Біз енді сол жаңағы конкурсанттардың ішінде өзіміз жекедара Жетісу облысы болып, бөлек мектептен өзіміз жалғыз болып бардық. Сондықтан да олар да үлкен құрметін көрсетті. Біздің жаңағы мектепке деген осындай аз уақытта қамту деген деп жаңағы өз ойларын, талғамдарын айтып жатыр. Және сахнаның төрінде айтып жатқан ол деген қандай керемет деймін. Сондықтан да Сәуле апайымыз қайғысы болсын, бәріне үлкен алғысымызды айтамыз. Жаңа ол кісілер де айтып отыр ғой, бұрын деген қай жерде бәйге болса, бас бәйге сол жақта қалатын еді. Сол өмірде қалатын дейді. Біз енді ол стереотипті бұздық дейді, өйткені соған әбден лайық деп, сондай бір үлкен бағалаумен келген бір тамаша жеңіс болды. Енді өнерді шын бағалау керек, өйткені енді әншілер өте көп, соның ішінде дәстүрлі әншілердің еңбегі аса зор. Енді ол кісілер сонау домбыраларын арқалап жүреді. Енді жалпы Алғысбек тек колледждің атын ғана емес, сіздің емес, жалпы облыстың атын танытып келді, сондықтан өте шын қуаныштымыз. Енді жаңа айттыңыз, байқауға дайындық барысында біраз аудио тыңдамалар тыңдадық, дайындалдық деп. Жалпы Алғысбектен сұрай кетейік, осы орайда дәстүрлі әншілердің ішінде кімнің өнерін жоғары бағалап, осы кісіден бір тәлім алсам деп ойлайсыз? Енді Құралай апай, өзіңіздің ұстазыңыз кімде қасыңызда жүрген? Шет жақтардан. Енді шет жақтардан дегенде, жалпы қазақтың әрбір маңдайына біткен әншісінің бәрінен тәлім алу лайықты деп есептеймін. Еркін Шүкіменов ағаларымыз бар, Рамазан ағаларымыз бар. Өзіміздің мектептен тағы да көп қой. Осы кезде қасында жүрген мысалы өзіміздің аулай ағайларымыздан да алып қалатын нәрселеріміз өте. Дұрыс айтасыз. Енді ол кісілер бізді көрмесе де сіздің өнеріңізді бағалайтыны сөзсіз. Енді жаңа айттық, облысымыздың атын шығарып келді деп. Сондықтан мүмкін болашақта ол кісілермен бір сахнада ән айту алыс емес, ауылы. Енді Құралай ханым, білуімше Алғысбек небәрі екінші курс студенті колледжда. Неге дәл Алғысбекті таңдадыңыз осы байқауға? Әлі жас студент. Ана қанша дегенмен өзің балалардың байқап тұрасың, мүмкіндігін байқап тұрасың. Әрине бәр шәкірттің бәрі жүлден алып жатса қуанасың ғой, бірақ шәкірттердің ішінде де алғыр болады. Біреу тез жетіліп, тез игеріп алып кетіп отса, біреу кенжелеп, жаймен жаңағы төртінші курсқа барғандай ешшей бататындар болады. Оған да шүкіршілік дейміз. Енді Алғысбектің өзінің алғырлығы ғой. Өзінің алғырлығы. Бұнан алдында жаңағы Шымкентте өткен оңтүстік өңірінің, жаңағы оңтүстік өңірінің жыр-жауһарлары ма? Рухани жауһарлар деген. Аха. Сол жерге барып, ол жерде де айтылмаған сол өңірдің әндерін айтып, ол жерде де жаңағы үшінші орнын алып келген болатын. Керемет, құттықтаймыз. Ол кезде де жаңағы өздерінің несі бар, бағдарламасы бар, яғни сол байқаудағы орындалатын әндер, көп орындалмаған әндерді жаңағы өздері. Тамаша. Енді Алғысбек, қоржыныңызда бір емес, бірнеше байқаудың дипломдары бар екен. Бізбен неге ертерек бөліспей жүрсіз деген сұрақ туындап отыр осы орайда. Енді бұл республикалық байқау. Сонау батысқа бардыңыздар. Осы байқаудан кейін мүмкін бір басқа байқауларға шақырту алдыңыздар ма? Бір жоспарларыңыз қандай болып жатыр болашақта? Біз енді жаңағы сол байқауда уже жаңа жүлден алып жатқан кезде сол жақтағы кісілеріміз жаңағы риза болып жатыр. Міне сендер көпке үлгі болдыңдар. Өйткені мынау жаңа батыс мектебі деп басқалар келмей қалуы мүмкін деген сияқты. Енді бұл басқаларға сабақ болды. Енді Алла бұйырса жаңағы қандай Әндария деген байқау болады. Соған келіңіздер деп сол жерде шақырып жатыр. Ол да батыс өңірінде өтетін, сол Маңғыстауда өтеді екен. Сөйтіп айтып жатыр, енді оны уақыт көрсетеді, уақыттың еншісінде. Дұрыс айтасыз енді. Меніңше шама келген шағыспек сізге байқаулардан қалмау керек. Енді сонау батысты
оңтүстікті мойындатып келгеннен кейін, мүмкін шетмелдектердегі байқауда сізге сөзімізде ойлай. Енді әрине кезгелген өнер адам айтып жатады, біраз дайындығым керек, үстеділім керек деп, сондықтан алдағы уақытқа сізге тек табыс тілейміз. Енді Қалай ханым, сонау жылдардан сізді танимыз, колледжде ұстасыз, қаншама шәкірттеріңіз бар. Алғысбек, нешінші шәкіртіңіз? Қазір енді 5 шәкіртім, консерватория қабырғасында студент. Кеше ғана мысалы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ардақ Исатаеваның өзінің концерті өтті, сол өзінің шәкірттерімен бірге. Сол кезде жанақ төбе көрсетіп, балаларды ән айтып жатыр біздің шаңырақтан шыққан. Оғанда марғайып қуанып атырмыз. Одан кейін Жүргеновте тасқын деген баламыз оқып жатыр. Сонымен айналып келгенде Алғысбегімде енді екінші курс. Енді Алғысбек енді бұл енді өзі ерекше бала ғой. Ерекше орны өзі бөлек, орны бір төбе. Ал жаңағы қазір консерватория қабырғасын оқып отқан Сәлімхан Нұрдана, Ұлықпан Нұрсабек деген балаларым талай конкурстарда бәйге алып, жаңағы мәртебеміз көтеріп, Қанабек Байсейітов атындағы колледжіміздің Серхан Айбота деген қызымыз бар, Елтай қызы Айым деген бәрі конкурстың лауреаттары. Керемет. Түйебаев Бекзат деген балам. Бәрі әуетер конкурсқа қатыстыруға тұрсып жатырмыз. Енді осы кезде еңбектің жемісі деп ойлаймыз. Енді алмағаштан алма ауыз түспейді деп, сіздің жолыңызды қуып жүрген шәкірттеріңіз жайлы жалғастырамыз. Осы орайда сіздерге тілегін айтам деп хабарласқан көрмен бар екен. Қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң, сіз байланыстасыз. Алло, қайырлы таң, сәлеметсіздер ме? Қалыңыз қалай, Раушан апай? Аяулым ботам, қалым жақсы, ақырындап жүріп жатқан. Мына студияда ең бірінші айтатын мына Құралай Шайхметова деген ұстазына мыңда бір рахмет айтамын. Жақсы әнші. Сонан кейін мына біздің Жетісу деген қасиет, бүгінгі жұма күні ғой, қасиетті жұма мүбәрәк болсын барлығымызға. Сонан кейін мына Жетісу деген біздің анау жеті санның өзі қасиетті сан ғой, Жетісу дегенің өзі керемет сан. Жетісу телеарнасы, Жетісу облысы, Жетісу жаңағы халқымыздың барлығы керемет. Сонан кейін мынау жаңа Қасым Жомарт Тоқаевты жаңа сайлағанда ең алдыңғы нені көрсетіп отырмыз. Жетісу жаңағы сайлау нәтижесі. Сайлау нәтижесін өзің алдыңғы неге шығып отырмыз. Енді мына Жетісу жерінен, жер жанаты Жетісу жерінен шығып отырған Алғысбек, мына ботама керемет не айтайын деп отырмын. Мына гран-при несіне жетуіңе тілектеспін, алғанына жүлделерің құтты болсын. Әмин, рахмет. Сонан кейін мына Нұрдан деген өзі мына екеуі бірақ неде ойнайтын бала екеуі ән айтады. Мен тиктоктан іздеп отырып өзі екі баланы тыңдайды. Керемет, Раушан апай. Сондықтан да осы папуриден өзі әндер айтады, сол папуриден ән айтып берсең деп тілегімді айтамын. Сен көкірегің ояу, денің таза, сен керемет жансың айналайын. Сен ешқандай да сен мойыма. Нұрдан екеуіңе бір жақсылық тілейін, бақытың дәулетіңмен тасы ебертін, дұшпанның қырдан үркіп қаша берсін. Барған жерді алған баталарыңыз қабыл болып, Құдай маңдайларыңыз аша берсін. Ақшау істеріңіз сәттілік тілейін, назарларыңызға рахмет. Аумин. Раушан апай, айтқаныңыз келсін. Осында керемет тілекті жаудырып атқан. Аялым, осыдан жаңағы Раушан апайымыздың сөзін жалғап кетейінші. Әрине, әрине. Жеті сан деп жатыр ғой. Енді жеті қайқылардың, жеті қайқылардан қалған саз деп жатыр ғой. Ол жеті қайқылардан тұрады. Енді одан кейін барып Жетісу облысы болып өзіміз бара жатырмыз. Сөйтсек Әділқазы алқалары жеті адам екен. Керемет. Сосын жаңағы жеребе тартып, енді кімнен кейін кім шығады дегенде 17-ші орында шықты Алғысбек. Сөйтіп бәрі күліп жатыр, не деген сәйкестік деп, жеті қайқылардың сазында Жетісудың баласы алып жатыр деп. Тамаша.
Алыспек, яғни сіздің бір олжалы саныңыз осыдан кейін жеті болатын сияқты. Сондықтан жеті, енді Раушан апайымыз айтып жатыр, қазақтар жеті қасиетті саны, жеті сол болсы деп керемет. Енді жаңа шәкірттеріңіз жайлы айтып жатырсыз, бір сонау бір алғашқы кездерге орласақ, Алғысбектің ең алғашқы келген кезі есіңізде ме? Қандай болды? Қазіргі Алғысбек қандай? Алғысбек енді бізге балалар келеді, тіпті домбыра ойнамайтын балалар келеді. Бірақ жаңа ән айтқысы келеді. Енді оны біз ала салмаймыз ғой, бірақ жаңағы тексеріп көреміз. Мүмкіндігі бар болғаннан кейін оны аламыз. Ол шәкіртті тәрбиелейміз, баптаймыз. Оған кәдімгідей уақыт кетеді. Енді Алғысбек бұл біздің колледжімізге келерге дейін талай конкурстардың лауреаты. Енді Алла тағала өстіп табиғатын ән шығып жаратқан. Оны қазір кеп мен өстіп-өстіп қаладым десем, сәл өтіріктеу болып кетеді. Сондықтан да бұл ән айтып келген бала. Сондан да қазір өзінің қатарынан озық боп отырғаны сол да бір себебі. Яғни сізге дейін Алғысбектің алғашқы баспалдақтары болды. Сіз енді баспалдақтарды көбейтіп жатсыз. Баспалдақтары болды. Мен өзім тыңдаған болатынмын әндерін. Және ұнап жүретін. Содан бір күні келді колледжге. Келген кезде енді айттық, біз енді студенттер ұстазды таңдамайды негізі, біз өзіміз ұстаздар жаңағы мына оқушы былай мына мұғалімде оқиды деген сияқты. Бірақ енді Алғысбектің өнеріне қарап өнер адам бір-бірін түсіну керек. Сосын бұл өйткені көкірек сайрап тұрған бала, Алғысбек саған осы бір мүмкіндік берейікші. Сен өзің қалаған ұстазыңда оқы. Бізде осылар ұстаздарымыз бар. Өйткені мынау ән айтып тұрған бала өз ішінде, мен де мысалы оқу орынға барғанда өзің ойлайсың ғой, осы ұстазда оқысам екен деген сияқты. Бұл баланың да ойында сондай бар ғой деген дүниемен, Алғысбек саған мүмкіндік берейікші, сен өзің ұстазды өзің таңда деді. Содан мен таңдады, өте қуандым. Алғысбек, енді Құралай апайды өзіңіз таңдаған екенсіз. Неліктен деп ойлайсыз? Неге дәл осы ұстазды таңдадыңыз? Себебі жаныма жақын болды. Керемет. Сізді түсінді. Тамаша. Енді жаңа ұстазыңыз айтып жатыр, бізге дейін де біраз ән айтқан, домбырамен деп. Жалпы ең алғаш домбыраны кім қолыңызға ұстатты? Кім осы ән үйретті? Ең алғаш домбыраны, ең алғаш маған домбыраны қолыма ұстатқан өзімнің ағаларым мен әкелерім болған. Керемет, тамаша. Ол кісілерге де мың алғыс, біраз өнеріңізге еңбегі сіңген екен. Енді өнер адамы болғаннан кейін түсінеміз, таңертең дәстүрлі әншілер дауысым шықпайды деп жатады, бірақ не дегенмен қара домбыраңызды арқалап келгеннен кейін Раушан апайымыздың сұрауы бойынша сізден бір қонақ кәде сұрасақ. Айдағы. Мына өткенде сол Маңғыстаудан қайтатын кезде жаңағы Сәуле апайларымыз айтып жатыр. Айтатын бір әніңді міндетті түрде бізден жеті қайқыдан айтып жүресің ғой. Сол аманатқа қиянат жасамайық. Жетісудың телеарнасында сол жеті қайқының бір әні болсын. Құрмаштың әні. Ән салдым құлап тұрып бос мұрымнан, атандым тентек адай ау қыздан туған. Күнінде қанша құрмаш десең даған, бүгінде банда атанды. Құлат жалыңдай бердім ғой саған барымдай. Қайтейін құлат жалыңдай алды ғой тартып малымдай. Кез болса арлан бүрі кім атпайда, жанып үшкен ұшырақтайда.
қаншалық жаннан кешкен ер болсам да қайғысы жалғыз қыздың ал ой дүние ой шыдатпай да уай қайтейін құлат жалыңды ой бердім ғой саған барымдай Қайтейін құлат жалыңдай, алды ғой тартып малымдай. Әрекелді, тамаша. Енді шын күмбірлеген домбырамен сіздің қоңыр дауысыңыздан мен де әнші болмасам да біраз ән айтқым келіп кетті. Енді Алысбек, сіз ән айтып отқанда ұстазыңыз біраз жұдырығын қысып, сіз үшін тақым қысып, қобал жұп отыр. Үнемі сөйтесіз ба кез келген шәкіртіңіз үшін? Әрине, ол өзгені. Өзіңнің шәкіртің ғой. Дұрыс айтасыз. Сондықтан да оған жаңа өзіңнің балаңдай қарайсың. Кейде өзің үйіндегі балаңа көңіл аудармай қалдың ба деп ойлап қаласың. Жүгіріп қанша уақытыңды кетіп конкурсқа деп дайындалған кезде жаңа кейде өзімнің қызымды айтатын бар, мама, балаңыз тұр, таланты бар, енді дайындалсаңшы менімен деп әзілдейтіні бар. Бірақ соған уақыт жетпей жатады, көңіл бөлмей жатамыз. Сол Меніңше енді сіздің бұл ұстаздыққа деген нақ берілгеніңіз, өзіңіздің мамандығыңызды сетіңіздің дәлелі. Енді Алғысбек үшін мен өзім алғаш рет естіп отырмын сіздің дауысыңызды, сондықтан талантыңызға таңғалып отырмын. Бұны мен тоқтамаңыз, болашақта тек алға деген тілек айтамыз сізге. Студиямызға тек жағымды бір республикалық, халықаралық байқаулардың нәтижесімен келе беріңіздер. Әмин, айтқаныңыз. Енді Құралай апай, бізге Алғысбек ән шырқап жатыр. Сізден бір Жетісу жұртшылығына, Талдықорған қаласының тұрғындарына таңғы тілек болса. Ал Жетісу жұртшылығына тілерім, таңымыз әрдайым жарық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, шекарамыз берік болып, ел еңсесі биік болды. Алла тағала нәсіп етсін дегім келеді. Керемет. Сондай. Әмин, айтқаныңыз келсін. Сіздің де шәкірттеріңіз көп болсын. Бұмен тоқтамаңыздар. Тек алды деп ойлаймыз. Тек жақсылық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жақсы аялым. Үлкен рахмет. Ал құрметті көрермен, біз керемет сүбелі сұхбаттан кейін хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Осы орайда бүгінгі күн сауалын тағы бір мәрте қайталай кетейін. Оян қазақ өлеңдер жинағы қай жылы қай қалада басылып шықты? Егер сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 41757, қаламыздың коды 872-82. Егер сіздерде байланысу мүмкін болмай жатқан жағдайда, сіздер үшін WhatsApp желісі онлайн. Ол жердегі нөміріміз 8776-329-5749. Көру, сүйсіну, таңғалу. Ел көрмейтін сұлулықты көріп, басқалар байқамайтын дүниеге мән беру. Бұл сөздер суретшілерге қарап айтылғандай. Олар жаңа бір нәрсені жасай алатын, немесе ескісін өзгерте алатын талантты адамдар. Бейнелі өнері табиғатынан таланттарған, ерекше жандарға берілетін қасиет. Бұл кәсіптің көптеген түрлері бар. Олардың арасында ең танымал суретші дизайнер, график кескіндемеші, сән дизайнері және костюм дизайнері болып бөлінеді екен. Жалпы шығармашылық жұмыс жанға тыныштық сыйлап, көңілдегі мұңды сейілтуге көмектеседі. Облысымыздағы мықты қалам шеберінің бірі Қарлығаш ханыммен күні кеше әріптесім Ернұр тілдесіп қайтқан екен, ендеше кезекті берейік. Әйгілі суретші, әлемдік бейнелеу өнеріне кубизм бағытына келген Пабло Пикассо суретші көргенін емес, сезінгенін салады деген екен. Осындай талантты әрі кәсіби суретшілеріміздің бірі Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Бекен Римова атындағы драма театрының бас суретшісі Қарлығаш Шалабаева. Бүгін осы Қарлығаш апайымыздың шығармашылығымен жақын таныс боламыз. Қайырлы күн, Қарлығаш апай, қалайсыз? Жалпы сурет саласына қашан келдіңіз, кім себеп болды, не түрткі болды? Енді ол әр суретші бала кезінен бастап суретке жақын болады ғой. Одан сурет сала бергесін, сол өскен сайын суретші болам деп үміттенеді. Мен де солай өзім осындай жолмен негізі үлкен осындай өнерге келіп отырмын. Қазір Бекен Римов атындағы драма театрда бас суретші болып қызмет атқарасыз. Жалпы ең алғашқы еңбек жолыңызды қай жерден бастадыңыз? Негізі оқып бітіргесін өзім сондай армандағанмын. Басқа жаққа барып оқиыншы деп. Жаңағы Грузияға да хат жазғанмын, Прибалтикаға да, шетелге барып кішкене оқығым келеді.
Бірақ енді Москваға барғасын, ол жақтан түсе алмай қалдым да. Сосын келіп, осы Алматы, жоқ, мен өзіміздің Ақтөбеде, сол екі жыл оқыдым. Художник-оформитель деген сондай отделение болған. Оны екі жылдан кейін осы Алматыға ауысып кеттім сосын. Ол кезде Алматыда көркен сурет училище имени Гоголя деген болған. Соны бітіргесін, сосын Каспийға түстім имени Абая. Соны бітіріп, сосын осы жаққа келдім. Жалпы осы сурет бағытының қайсысы жақын? Пейзаж, портрет? Негізі маған енді табиғат жанр. Өте өзіме, өзім табиғатыма жақын. Жақсы. Ақындар сурет өлең шығармас бұрын шабыт қарқа сүйейді. Суретшілер неге сенет шабыт керек пе, оларға не қажет? Әлі оқып жүргенде училищеда бізге мұғалімдер айтып жүрген, Ахмеджанов деген ұстазымыз болды. Сендер шабыт күтпеңіз деген. Сендер отырып сала беріңіз. Сыза беріңіз бір нәрсеңкен, сонда шабыт өзі келеді деп. Оны күтіп отырсаң, оны өмір өтіп кететін жағдай болып қалады. Жаңа өз ұстаздарыңыз жайлы, жалпы білім берген мұғалімдер жайлы айтып өттіңіз. Енді өзіңіз ұстаз болып жүрсіз бе? Осы сурет саласында тәжірибеңізбен бөліскен шәкірттеріңіз бар ма? Мен өзім 9 жыл мына мектепте жұмыс істедім. Бізде осы қалада көркем мектебіміз бар. Сол жерде балаларға сабақ бердім. Ойлайын, менде ол жерде босқа жүрмей, жақсы-жақсы балаларды айтып, жаңағы законым, композиция дейді ғой, соларға үйретіп. Кезінде оларда қазір кейбіреулері суретші жолын қуып жүр. Жақсы, өте тамаша. Енді біз келмес бұрын бір суретті басап қойған сияқтысыз, е? Енді осы суретті бізге аяқтап берсеңіз. Жалпы бұл қандай жанр, суреттің атауы бар ма деген сияқты? Осындай жанр бұл деген кескіндеме дегенге жатады. Осы жаңада мен қосмолық спектакльді қойдым. Режиссер Мұрат Ахмановпен бірге. Ол ана Бекен Римоваға 100 жылдығына қойылым болған. Соған дайындадық. Бұл бізім енді лайша айтқанша театрдың паспортымыз бұл спектакль. Содан не бір ойлар маған келіп атыр одан. Енді спектакльді қойып, мен енді сразу демала алмаймын. Негізі оның ана қойған кезінде ана творческий процесс мені әлі де осылай артымнан қуып жүрген сияқты. Соған қарағанда осындай туындылар келіп тұрады да, мен оны сосын салғым келеді. На неге? Кенепке. Қазақ сурет өнері дамыған, әрі дамушы саланың бірі. Оның ұшар басында әйгілі кескіндемеші, график суретші, қазақ бейнелеу өнерінің негізін салушы Әбілхан Қастеев тұр. Қастеевтен қалған қастерлі өнердің ізін жалғаушылар көбейе берсін. Ернұр Мадет, Нәдір Хамзин, Таңжарық бағдарламасы. Бүгін біздің көрермендеріміз белсенділік танытып, бізді қуантып жатыр. Осы орайда хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Қайырлы таң, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Мен Жаркент қаласынан, Шарал ауылынан хабарласып отырмын. Керемет, есіміңіз кім болады? Есімім Мәулен болады. Тамаша, Мәулен мырза, танысқанымызға қуаныштымыз. Бүгінгі күн сауалына жауап бересіз бе? Аха. Күннің жауабын Чапылақ деп аталады. Керемет, тамаша. Енді Мәулен мырза, бізге алғаш рет хабарласып тұрсыз ба? Жоқ, бірінші рет хабарластым. Керемет, енді бұдан кейін де сіздің қоңырауыңызды күтеміз, жауабыңыз қабылданды. Арна қосылып болсын. Ал біз хабарымызбен қарай жалғастырамыз. Бізде кезекте бала тілі балайлар екен. Жалпы ел болам десең, бесігіңді түзем. Сондықтан жақсы ұрпақ тәрбиелеу ертеңгі болашағымыздың кепілі. Әрбір сәбидің өзінің тәтті тілі мен іс-қимылдары бар. Көрсең көз сүйсінеді, қылықтарына еріксіз риза боласың. Ересек адамдарға қарағанда балалар үнемі шындықты айтады. Ойындағысын бұқпай, білетінмен бөліседі. Олай болса, бүлдіршіндерімізбен әдеттегідей әріптесім тілдесіп қайтқан екен. Ендеше экранға назар аударыңыздар. Барлық сәбилердің сөйлеген сөзі, істеген сәрекеті үлкендердің жүзіне күлкі сыйлап жүрегін жылытады. Олардың сыңғырлаған үні, тәтті дауысы құлақтан кетпейді. Тағы да бір ерекшелігі, олар сұрақ қоюдан шаршамайды. Күніне мыңдаған сауалдарға жауап іздейді. Ал бүгін біз осы бүлдіршіндерге сұрақ қоятын боламыз. Әңгір, сен жақсы көретін тамағың қандай? Менің жақсы көретін тамағым көрер.
Батыр деген кім сен үшін? Батыр деген ол біздің жерімізді қорғайды. Тағы да ол мықты. Сиқырлы таяқшам болса не істейсің? Сиқырлы таяқшам болса мен аспанға ұшып жұлдыздарды санайтын едім. Қай уақытта қуанасың? Қай уақытта мен балабақшадан қайтқаннан кейін қуанамын. Достарың бар ма? Достарым бар. Қанша? Раяна деген досым бар, Аяла деген досым бар, Балауса, Каусар. Дос деген қандай болу керек? Дос деген адал болу керек. Адал болу керек, да? Қандай спорт түріне қызығасың? Мен коньки спортына қызығамын. Коньки боласың ба? Да. Бір тақпақ айтып бере алмайсың? Нан атасы бидаймын, елге тоқтық сыйлаймын, дәрім толып піскенде қауызыма сыймаймын. Жаназыбым мол болсын, басқан қадан он болсын. Төле-төле жаназы бізге құттызы болсын. Әділ саған қысынай ма, жазынай ма? Қыс. Неліктен? Өткені аққала ойнауға болады, қалақтыз ойнауға болады. Қандай мультфильм жақсы көресің? Спонти. Спонти? Спонти. Маманың телефон номерін жатта білесің бе? Сен не істеген кезде атаңнан қуанады? А? Сен қандай жат істеген кезде атаңнан қуанады? Ойыншық жинағанға. Ойыншық жинағанда қуанады, иә? Әлде қандай күшімен жақсы көремін дедің? Спонти. Спонти дедің, иә? Сиқырлы таяқшаң болса не істер еді? Сиқырлы таяқшаң болса қалыс-қалыс келетін еді. Ең сүйікті тамағың қандай? Пияз тамақ. Пияз тамақ? Пияз тамақ. Кімдай деп үйрен ол саған? Папа. Балауса, сен не істеген кезде атаңнан қуанады? Менің атаны үсті жинаған кезде атаны қуатады. Мамам телефон нөмірін білесің бе? Айтшы. Маманың телефонда сөйлес сауатым бар. Сөйлес сауатым бар. Қандай мультфильмді жақсы көресің? Пони. Пони? Қандай спортпен айналысасың? Жүгіресің, секіру, тартып, жаттығу жасайсың? Жаттығу жасаймын. Сиқырлы таяқшаң болса не істер едің? Аспанға асам. Бір тақпақ айтып бере алшы? Мерекесін сияуға, өйткен бізге көз келді, жемістерін сияуға сақау ады біздерді. Диар, сиқырлы таяқшаң болса не істер едің? Мен дәу ұшқап алымды қолдым. Дәу ұшқап алатын едің? Да. Ең сүйікті тамағың қандай? Йогурт. Батыр деген кім сен үшін? Біздің отымызды қорғайды. Тағы не істейді? Мақты. Ішін келген қорқпайды. Тағы? Егер жануар болатын болсаң, кім болатын едің? Ат болар едім. Ат болатын едім? Да. Неге? Егені ол қатты шабады. Жақсы. Достарың бар ма? Да. Кім? Али Нур. Дост қандай болу керек? Сүйікті. Тағы? Ұрыспайтын. Ұрыспайтын. Сіздер бір тақпақ айтып тұр. Аш ішетін кескілі. Үлемеміз күніміз. Астамасына үскені. Үлемеміз күніміз. Аяла, сен ең сүйікті тамағың қандай? Күріш. Күріш? Кім дайындап береді оны? Анам. Аяла, егер жануар болатын болсаң, кім болатын еді? Қоян. Неге? Өйткені ол секіреді. Кім, қай уақытта қуанасың сен? Кешке. Кешке? Иә. Батыр деген сен үшін кім? Батыр деген ол мықты, үлкен. Қандай спорт түрлерімен қызығасың? Гимнастика. Қыс ұнай ма? Жаз ұнай? Жаз.
Шығамыз, неге? Екені яда себеңге жығамыз. Қыстық кейін кеймейміз, бен кейін кейіміз. Суға түйеміз. Қандай мүмкейдің жақсы көріп? Пони. Пони? Да. Мамамын телефонын өмірі білесі ме? Жоқ. Сен не істеген кезе атынан қуанат? Көмектескен кезе. Көмектескен кезе? Да. Бұрын өмірі әтіп көрші? Құштап, құтап, әлап, тақпаға. Мұқари Мақытайым Футан. Мен оның күнін сүйем, күнін сүйем. Ағынды өзен асқартау күлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бәр жәндігін сүйемін қыбырлаған. Бәр меған отан деп сыбырлаған. Жан мен кеуден жап шықты. Бос тұрай болын шырылдаған. Отан, отан бәріне бей екен. Отанды мен мәңгірікке сүйіп өтем. Отанды сүйімге кейі екен. Отанды сүймеуге кейі екен. Дәл осылай біз кішкентай бүлдіршіндерден өзіміздің сұрақтарымызға жауаптар алдық. Балалар, сұрақтар ұнады ма? Қазақ халқының маңдайына біткен ұлы жазушы, қоғам қайраткері Мұхтар Әуезовке 125 жылдығы болса, ұлтстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылы болды. Осында атаулы даталардың қатарында ақын, күйші, қобызшы Молықбай Байсағұлын да атап өтуіміз қажет. Себебі биыл ол кісінің туғанына 165 жыл толған екен. Сюжетті оқытырсын. Қажыған көңіл қамын жүрек жанын, қозғаған қобыздағы қоңыр сарын. Әлемнің әуеніне бермесем ау, қазақтың мұңын тартқан күйші шалын. Бұл Ілияс Жансүгіровтің көмескіде қалған тұлға Молықбай Байсағұлын арнаған күй поэмасынан. Қобызшының артында қалған ең үлкен мұрасы оның қара қобызы. Біз бүгін сол аспап сақталған Ілияс Жансүгіров музейіне келдік. Ілияс Жансүгіров атындағы әдебиет мұражайы 1984 жылы мамыр айында ақынның 90 жылдығына орай ашылған. Сол кезде сыйға берілген қобыз музейге келушілердің назарын өзіне аударатын құнды жәдігерлер қатарында. 1984 жылы Ілияс Жансүгіровтың әдеби музейінің, яғни біздің музейімізден төрінен орын алды. Бұл қобыз Молықбай Байсағұл деген Ілияс Жансүгіровтың кіндік әкесі, жерлесі, 30 жасында Байсақ деген әкесінен бақсылық дарын дарып, сол кезден бастап осы қобызбен күй шерту арқылы бақсылықпен айналысқан болатын, адамдарды емдеген болатын. Ерекше қасиетті саналатын қобызды иесі жанынан тастамаған, тіпті түрмеде отырғанда да қасын алып кеткен көрінеді. Ақынның мәңгі серігіне айналған аспаптың жасалуы да ерекше. Желді қарағай деген жерде қарағай ағашын басын кесіп алып, осы қобыздың бейнесін жасап, және де ойымен өрнектеп, ең жүйрік жылқының қалымен тартып жасалынған болатын. Жанында кішкентай ғана жарығы бар. Қасиеттілігі сондай, дәретсіз қол тигізуге болмайды екен. Тек жасалу жолы ғана емес, оның әрбір бөлігінің өзіндік ерекшелігі бар. Мәселен, ондағы жарықтың пайда болуы ақын мен қобыздың арасындағы ерекше байланыстан дейтін мұражай қызметкері. Терең сырға толы тарихы келушілердің қызығушылығын тудырады. Қаншама ғасырлардан келе жатқан сал сері, ақын, күйші Молықбай Байсағұлының аспабын арнайы іздеп келетіндер де бар. Солардың бірі де бірегейі Тілеп атындағы қобызшылар квартетінің көркемдік жетекшісі Әлқуат Қазақбаев. Ең алғаш қобыздың жай күйін көрген Әлқуат Қазақбаев қайта қалпына келтіру керектігін түсінеді. Сөйтіп мақсатына жетіп, 2007 жылы Молықбай Байсағұлының 150 жылдығына орай аспап реставрациядан өтеді. Қазіргі таңда музейдегі ең көне, маңызы жоғары экспонаттардың бірі. Мадина Мұратбекқызы, Зәуре Сағындықова, Таңжарық бағдарламасы.
Жалпы адам күлкісі жайлы қызықты мәлімет болсын. Күлкіні зерттейтін ғылым гелатология деп аталады екен. Ол артық салмақты азайтады. Күнделікті 15 минуттық күлкі аптасына 3 рет жасалатын 30 минуттық жаттығуды алмастырады. Көпшілік ойлағандай күлкі әжім түсірмейді. Мамандардың айтуынша күлкі бет бұлшықеттерін күшейтіп, теріні сауықтырып жақсартады. Бұның барлығының айтуымыз тегін емес. Сізде себебі бізде кезекте көрсең күле беріңсің айдары. Қайырлы таң, құрметті көрермен, күлуге дайындалыңыздар. Бүгінгі топтамада жан-жануарлардың қызықтарына қарық боламыз. Бұғының дауысы дәл осылай шығатын біліп бедіңіздер? Мен де білген жоқпын. Мына итті осыдан кейін ешкім көрмеген екен. What? Oh my god. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман. А, жоқ, қалай мынау? Әлеуметтік желіге тек адамдар ғана емес, мысықтар да тәуелді. This cat's not letting me Facebook. Yeah. No, cat. You got to stop it. I want to watch this stuff. Cat. No. We gotta go the other way. Мына қошқарға құрбан айт жайлы бірдеңе деген ау. The grass, you piss off, Rambo. Oh, the fucking lights. Don't be a dick. Кім айтты тек адамдар ғана сұхбат бергісі келеді деп? Мысықтардың да көрінгісі келеді. Maybe just the possibilities of... Whoa, hey cat. I'm trying to get I'm gonna move you. Жануарлардың қызығы бұнымен таусылған жоқ. Алда талай қызықты видеолар тамашалаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Аниме дегенше бүгінгі күн сауалын қорытындылайтын уақытта келіп жеткен екен. Оян қазақ өлеңдер жинағы 1909 жылы Қазан қаласында басылып шыққан екен. Осы орайда белсенділік танытып бізге хабарласқан, хат жазған барша көрерменге алғыс білдіре отыра, ең алғаш болып бәрі дұрыс жауап берген Жыландыдан Ғалия апайымызды жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Екі апта көлемінде редакциямызға келіп арнайы сыйлығыңызды алып кетсеңіз болады. Осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Десе де біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездесінше дейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, әр шаңырақта жетісу арнасы қосулы болсын.